семейлі ғалымдар жабайы адамның болуы мүмкін екенін жоққа шығармайды. Тарих ғылымдарының кандидаты профессор Мұхтарбек Кәрімовтің айтуынша, мұндай әңгімелерді бала кезінен естіпті. Әсіресе Тарбағатай тауының күнгеймен теріскейінде денесін үжін басқан кісі кейікті көрген жандар аз болмаған. Ал 2011 жылы Үржар ауданы Қарабұйрат ауылында мектеп оқушылар мен мұғалім бір топ жабайы адамды кезіктірген деген әңгіме бар. Бірақ бұл мәселе зерттеліп көрген жоқ. Сондықтан арнайы орталық ашуда артық етпейді деп есептейді. Қазір Синьцзян жағына Қытайлар таулы жерлердің барлығын турист келетін, демалатын жаңағы қоңыржай салқынды аймақ соған айналдырып жатыр. Адам аяғы баспайтын жерге мына жолдарды апарғанын көріп отырмыз, естіп отырмыз. Осындай жағдайда жаңағы жабайылар бері қарай ауы мүмкін.